Сәлем достар, арнаға қош келдіңдер. Достар, бүгін біз қыздармен болғанда бүкіл бала-шағамен жиналып қыдырайын деп жатырмыз. Қыдырғанда кафеге барайын деп жатырмыз. Сонымен біз қызымыз екеуміз дайынбыз. Каусар да дайын, міне. Мұстафа да дайын. Бану мен Ұлжан дайын емес. Киімдерін ауыстырып жатыр. Біз айтпақшы Жетісайдамыз. Қазір осы Жетісайдың тағы да бір кішігірім айтпақшы аялау кішкене ауырын қарап қалды. Түнде терезені ашып қойған болсын, мен жағуды ұмытып кеттім, сонымен кішкене жаурап қалды ма, білмеймін, жөтеліп қалды, мұрны ағып дегендей. Сонымен, короче, в общем, кафеге баратырмыз. Қазір қандай кафе екенін білмеймін. Иә, солай. Ал достар, видеоны до конца көріп бізді қолдаймыз. Ал достар, мынадай кафеге кеп қалдық. Осы Жетісай қаласындағы жолдың бойында екен. Ішіне кіреміз енді. Ал достар, менің балам қачамын дейді. Жерге отырып апты. Жүр кеттік. Жерде дивандарын. Ойбай, мама. Аяла біздің пицца жеп жатыр. Шашлик жейін деп жатыр. Кәс. Достар, біз деген кафеге отырып, пиццамызды жеп, тамағымызды жеп, енді шығып бара жатырмыз. Үйге қайтайын деп жатырмыз. Мына жерге кешкі видті көрейікші, қандай болып тұр екен? Онша көрінбейді екен ше. Кешті даланы көрсетейін десем, дым көрінбейді екен. Үйге қайтып бара жатырық. Қыздар сыртта, балалардың бәрі. Күшті бір отырыс болды. Ал достар, біз деген Жетісайдан, яғни Бану мен Ұлжанның нағашыларының үйінен кетіп бара жатырмыз. Енді біз Шымкентке жолға шығамыз. Шымкентте 1-2 күн болып, ары қарай Ақтауға жолға шығамыз. Жақсы қылар. Ал достар, біз деген Шымкентке жетіп, мынада әдемі кафеге келдік. Қыздар деген эстетичный болып, кофе ішіп, жоқ шай ішіп, сок ішіп, компот ішіп отыр. Қазір келеді. Іші деген осындай әдемі екен. Ой, мен қызым ренжіп отыр. Ал достар, біз деген шықтық кафеден. Тамақтандық, әдемілеп тұрып. Қазір енді біз көшеде жүрміз, себебі қонатын үйіміз жоқ деп. Ойнап айтам. Біздің негізі үйіміз бар, оны үлкен үй ғой, жер үйді. Оны квартираға беріп тастағанбыз, сондықтан біз өзіміз ол жерге бара алмаймыз. Біз Шымкентте 2 күн болатындықтан 2 күнге квартира жалдайын деп жатырмыз. Соң қазір папамыз іздестіріп жатыр. Күтіп жүрмін мен. Малар ішіп жатыр. Қазір тауып, квартираға жайғасып, сонымен ұйықтаймын мен деп ба. Банулар классастары бар осы жақта, солармен кездеседі. Ұлжан почти что классастарын, Шымкенттегі классастарын ұмытып кеткен уже. Араласпайды вообще. Сол достар, енді келесі videoда кездескенше сау болыңыздар деймін сіздерге. Осы видеоны қолдап барынша лайк басып,
подписка жасап кетіңіздер, иә. Сау болыңыздар. Гүлжан, пока десең.